Ишгалжилер Шимали Кырым каналы эле суу берилмеси токтотулганы үчүн Европа инсан акылары махкемесине шикаят бермекнен коркузалар. Буну Ишгалжилер парламентинин азасы Ефим Фикс айтты. Орусия такыкатчылары тарафынан такыкат аракетлери башлатылмасын беклей. Санкедерсин Кырым ишгал этилгенинден соң суу берилүүбү блок этилмеси Кырым сакинлерине каршы геноциддир. Кечкен ел кузде более талапларнен халкара инстанциясына Русия Devlet Думасына Кырымдан сайланган сөзді депутат Наталья Поклонская муражат эткен еді. Санкедерсин гуманитар филекети акканда о Бирлешкен Миллетлеринин инсан аклары комиссарына язган еді. Ама канатлендирүүчү жевап алып оламады, чүнки тежавузчу девлет ишгал этилген территорияны өзү темин этмели. Ич бир хайп ве кэшбэк. Ишгал этилген Кырымдан сечилген Русиянын Федерациялар Шурасынын сенатору Сергей Цеков чет элден келген сөзлерден ваз кечип тек рус сөзлерин кулланмага чагырды. Буну ишгал этилген Ярмадада кечирилген русское слово форумунда айтты. Цеков кэшбэк сөзү ерине пара кайтарылуубу ибарени кулланмага теклиф этти. Хайп ерине шамата сөзүнү теклиф этти. Праймерис ерине алдын сайлав ибаресini кулланмак керек дейт Цеков. Онун теклифине Ишгалжилер парламентинин спикери Владимир Константинов да кол тутты. Орус тилинде олмаган реклама ве асыл левхалар ясак этилежегини хабар этти. Житомирнын Багун район махкемеси Житомир вилаятында 7 инсан атып өлтүрүлмеси дабаны бакмага девам этти. Куршулланма кечкен синема айсынын 20-синде Новоселице Кои жибарында болду. Окуну 8 арби ве Русия Украина женкинин ветеранлары голге ратланмага келген эди. Улар арасында Кырым татары Эскендер Османов да бар эди. Голнун киражысы Анатолий Захаров эле даба чыккан соң тек бир инсанга сак калмага чаре болду. Махкеме мунакашалары кечирилмек керек эди, ама зарар көрген шахысларнын эпосы келип оламаганы үчүн мунакашалар келечек топлашууга калдырылды. Я вважаю, що дебати, мабуть, наступного засідання вже відбудеться. Як ви чули у судовому засіданні, двоє потерпілих не змогли прибути і наразі не розглянути всі клопотання, ще які будуть у сторін. Безпосередньо сторона обвинувачення готова і сьогодні дебатувати. Махкеме топлашууна өлтүрүлген аскерлеринин акрабасы ве достлары оларнын ресимлерин кетирди ве илак олганларынын ресимлеринен футболкалар кийип келдилер. Өлтүрүүдө кабатланган Анатолий Захарченко кайд эткенине көрө бойлы шекилде өзүнү имая этмеге мажбур болгон. Өлтүрүлген Мамыченконун умар аркадашы Оксана Сорока буна інанмай. Мій чоловік загинув від двох поранень наскрізне в бедро, тобто вихід з двох сторін. І друге поранення – це плече. Я особисто бачила ці поранення на фотографіях. Я вважаю, що це не могло дробові. І пиш, отут от фотографія, пиш отут от в плечі. Про яке самозахист і взагалі якийсь притул і так далі може йти мова. Добивав, тому що в експертизі тіла зазначено, що між пораненнями є хвилинний проміжок. Не 1 десяток хвилин. Мій чоловік стік кров'ю. Просто-напросто, а його потім добили в плече. Базы илак олганларынын акрабасы уком йымшак олур деп раатсызлана. Я не пропустила майже жодного засідання, я вивчила всі матеріали справи. І для мене було, напевно, в якийсь момент шоком бачити, що дуже йде така, я не знаю, сильний захист не тільки від адвокатів підозрюваного, але і від інших структур, так скажемо. Це і представники ДВБ, які просто покази давали як його захисники. І якась така, я би сказала, упередженість в тому плані, що до нас завжди якесь було відношення на засіданнях, наче ми захищаємось, так, маємо захищатися в чомусь винні, а з підозрюваним завжди якби так, ну, наче якби захищають всі його, так скажемо. От такі відчуття у нас виникло, в принципі, у всіх. І тому в якийсь момент ми зрозуміли, що, можливо, готуються якісь рішення, якого ми очікуємо, і будуть закривати очі на якісь реальні факти експертизи, які так якби, ну, на них не звертаються уваги.
а будуть більше основані на брехні і вбивці. Зарар көргенлер Анатолий Захарченко эбедиен апсханеде отырмақ керек дейлер. Це людина, яка в собі, напевно, виношувала цю якусь скриту ненависть до хлопців. Я не знаю через що. Можливо, через те, що вони захищали Україну. А він, якщо ви знаєте, мав прізвисько в селі Кацап. Ну, я не знаю. Складно сказати, але про те, що він мав дуже запальний характер. Якщо вам відомо про те, що в 2015 році так він погрожував односельчанину, приходив до нього з рушницею, погрожував і після цього цю рушницю в нього вилучили, але шкода тільки на 2 тижні і потім повернули. Від Феміди я дуже розраховую на пожиттєве. Якщо можна було б, щоб це було декілька пожиттєвих, то так. Mahkeme salonunda Захарченко tek mahkemecilerinin suallerine cevap bereceğim dey, çünkü provokatsiyalardan korqa eкен. Филимингте ерлешкен Гаага махкемесі Украина семасында ұрып түшірілген Боинг учағы давасын бақмаға девам етті. Анда Малайзия учағы бук системасынан ракетасы или ұрып түшірілді ме жоқ му огренмекте. Бұндан әвелкі махкеме топлашулары Гизле Рейн арби базада өткеріледі. Анда ұрып түшірілген Боингнан реконструкциясы өткерілді. Дава іштіракшілері учақның қалымтыларыны әбел огренген олса, махкеме тек оларыны бақып шықты. Суд вперше бачить цю реконструкцію, але більшість з учасників процесу – це і адвокати захисту, а також адвокати найближчих родичів пасажирів і, звісно, обвинувачення вже відвідали її раніше. Mahkemecilerden gayrı angarga başka kimseni keçirmediler. Son angarga prokurorlar, advokatlar, helak olganlarının akrabası ve 4 qabatlanganlardan biri Олег Пулатовның advokatı kırıp oldu. Тақиқатның resmi neticelerine göre raketa pilotlар kabinasının sol tarafında patlagan. 2014 senesi iyulның 17-sinde qaza olğanı vaqt uçaqda 286 yolcu ve 15 ekipaj xadimi бар еді. Епісі helak oldu. Це зовнішня частина кабіни пілотів, частина бізнес-класу та маленька частина економ-класу. Це безпосередня реконструкція, а довкола неї тут розміщені уламки, зокрема частина лівого крила літака і деякі спеціальні частини. Қаза тақиқаты 2 қысымға бөлінген еді. Техники ве жинайы. 6 ел евелсі Филимингтің қавсызлық шурасы техники тақиқатыны екунлеп учақ зенит ракета комплексінің бук системасы ракетасынан ұрып түшірілгенін избатлап oldu. Дигер версиялар рет етілді. Махкеме топлашуына қапатар екен, махкемеже көргенінен айретте қалғанын айтты. Путин тарапынан шантаж. Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоган Украина президенті Володимир Зеленскийге хабар еткеніне көре, Украинаға қол тұтып пилотсыз байрақтар учы алетлеріні сатмаға девам етсе, Путин Русиядан Түркияге учышларыны бүтінлей тоқтатмаға ишандырған. Бұны Түркия президенті Зеленскийге апрель айында көрішкенлері вақыт тариф еткен. Бұл хабарны Wall Street Journal өз менбаларына атиф етіп білдірді. Байрақтарлар Украинаға қаршы Русия тежауызны тоқтата біле. Апрелінің 15-ден Русия Түркия ile ава сеферлеріні Санкт-Петербургда коронавирус хасталары чоқ деп тоқтатты. Июннің 1-де Путин Русиялер үшін Түркия зәретлері ясақланмасыны июннің 21-не қадар девам еттірді. Кечкен күн девамында душман күчлері жебеде 2 кере ясақ етілген артиллерия тертібатлары ile атеш açқан. Ишғал етілген Донец жеварында олған Пески қасабасы янында тұрған арбилер позициялары 100 грамм калибрлы майынлар ile ұжым етілген. Луганск yönelişінде есе ишғалжелер чешіт калибрлы граната атыжы ве бұйық калибрлы құршын атыжы тертібатларына қолланған. Бойових втрат серед військовослужбовців Збройних сил України за минулу добу немає. Про всі факти порушень українська сторона СЦКК оперативно повідомила СММ ОБСЄ. Станом на 7 годину ранку, 7 червня, обстрілів не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію в роді проведення операції Об'єднаних сил та дотримуються режиму припинення вогню. Yılının başından beri en alçak göstergeç. Geçken gün devamında Ukraina boyunca 535 yangi koronavirus hastası tasdiqlandı. 1743 evvel hastalangan tüzelgen. 33 kişi ise hastalık ağırlaşması neticesinde vefat etken. Sağlık nazirliğinin malumatına göre Ukraina'nın episi vilayetleri epidemiyanın sarı tehlikesizlik zonasında 6 vilayet yeşil zonaga geçirilebilir. Söz Vinnytsa, Khmelnytskiy, Odessa, Kirovograd, Lugansk ve Zakarpatye
себелетлер аққанда кете. Анда ковид хастаханелері тек 5%-ға толы. Ишгал етілген Қырымда есе хасталарының сайысы 100-ден зияде. Тек түневінкі көндемімінде 132 яңа коронавирус хастасы белгіленді. 4 кіші чин вирусына еңі поламаған. Бұл ишгал желерінің ресми статистикасыдыр.